Кеш жарық, ардақтағы аян, араға тура бір апта салып, апталық арналасын қайта ұсынбақпыз. Қазір әдеттегідей өткелі тұрған жетідегі маңызды оқиғаларды жіпке тізіп, қорытынды жасаймыз. Елдегі және өңірдегі жаңалықтар мен тікелей эфирде бөлісетін Байболат Бектемірұлы алдымен кезекті аңдатпаға берейік. Атадан мал қалғанша тал қалсын. Облыс орталығының Бірлік ықшамауданында халықаралық қарттар күніне орай 40 түп шырша көшет егілді. Қомақты ақшалай марапат пен пәтер кілттері. Ағымдағы аптада өңір жетекшісі жаһандық жарыстарда жүлде еншілеген жерлестерімізді марапаттады. Теріскелік таланттар шетел асып, дүйім жұртты тәнті етті. Сәбит Мұханов атындағы облыстық қазақ сазды драма театры Түркия елінде өнер көрсетті. Аңдып арқылы апта бағдарламасының кезекті шығарылымына қысқаша шолу жасадық, енді барлығын ретімен баян етейік. Бірінші қазан халықаралық қарттар күні. Осыған орай Петропавлда игі шара ұйымдастырылды. Оған өңіріміздің аға буын өкілдері мен аймақ басшысы Ғауез Нұрмұхамбетов қатысты. Экраннан алыстамаңыздар. Әкеле бер. Халықаралық қарттар күні Бірлік ықшамауданында бірліктің куәсі болмақпыз. Жаңадан тұрғызылған ықшам ауданда ағаш көшеттері егілетін болады. Жасталдар биыл ғана іргетасы құйылып, қабырғасы көтерілген балабақша маңына ерекше сән бермек. Ағаш отырғызуға қазыналы қарттар арнайы шақырылған. Жаңа ықшам ауданға табан тіреген аға буынға дәм ұсынылды. Өнерпаздар да осында домбыра шертілді, ән шырқалды. Тойым тойға ұласын, салған әнін құрасын, сәнім берсін сәкенің, әнім берсін күләштің, туысқандар ай. Көп замай жиналғандар балабақша алдына беттеді. Аға буынға күрек ұсынылды. Сүт пісірім уақыт ішінде шырша көшеттері қаз қатар отырғызылды. Ағаштардың бірін аймақ басшысы Ғауез Нұрмұхамбетов екті. Келешекте Бірлік ықшам ауданы одан сайын көз тартпақ, төңіректі көгалдандыру бойынша жоспар құрылған. Наши ақсақалы дәл старт. Идея была сама такая. Ақсақалдарымыз игі істі бастап берді. Алғашқы ағаш көшеттерін үлкендеріміз отырғызады деп жоспарлаған едік. Сол күнге де жеттік. Жаңа ықшам ауданды көгалдандыру жұмысы жалғасын табады. Жер-жерде жасыл желек болмақ. Сонымен қатар мектеп бой көтереді. Бұл төңіректе 700 үй бар, 3000 адам тұрады. Аумаққа заманауи әлеуметтік нысандар қажет. Қазыналы қарттар мерекеде ағаш егілгеніне қуанышты. Олар ілкімді іс арқылы жаңа ықшам ауданда із қалдырды. Мына жасап жатқан істері жастарымыздың келешек үшін өте өнегелі, күрделі, қажетті, сәтті іс болсын. Бақытты болыңдар. Еліміз аман, халқымыз тыныш болсын. Ынтымақ бірлікте халқымыз жақсылықты ілгері баса берсін. Балабақшаның құрылысы аяқталуға жақын. Ағымдағы айдың соңына қарай барлық жұмыс тамамдалып, нысан ішінен ұл қыздардың күлкісін құлақ шалмақ. Ғимаратқа Ғауез Нұрмұхамбетов аға буынмен бірге кірді. Тілдесу барысында ауданда қолға алынатын өзге де істер жайлы айтылды. Соның бірін біздің спортшылар асыға күтіп жүр. На той стороне ближе жолдың арғы бетінде 100 үй орналасқан. Сол төңіректе футбол академиясы тұрғызылады, жабық манежде салынады. Мұндай нысан елімізде саусақ пен санарлық деген келеді. Жас балалар сол жерде жаттығады, Есілдің жағасында шеберлік шыңдайды. Болашақта аудан адам танымастай өзгереді. Мерекедегі жылы жүздесу соңында жиналғандар естелік суретке түсті, бір-біріне жылы лебіз білдірді. Бұл күні аудандарда да ән шырқалды, би биленді. Арнамыздың түсірілім тобы Есіл ауданында болып, мерекенің куәсі атанды. Сонымен қатар Абай атындағы мамандандырылған қазақ мектеп гимназиясында да қарттарға құрмет көрсетілді. Сюжеттер легін ұсынамыз. Біз қазір Есіл ауданы Явленка ауылында тұрмыз. Елді мекенде қарттар күніне орай түрлі шаралар өтуде. Соның бірі көріп тұрғандарыңыздай ауыл шаруашылығы жәрмеңкесі. Тұрғындар табиғи әрі балғын өнімдер үшін таңнан бері кезекте тұр. Себебі бәрімізге мәлім. Тауарлардың құны дүкендегіден гөрі 15-20 пайыз арзан. Мұнда ауданның ауылдық округтері мен серіктестіктері 10-нан астам шатыр тіккен. Сөрелерге 5000 тонна көкөніс пен 3000 тонна ет өнімдері қойылды. Бағаларына тоқталсақ, жәрмеңкеде сүт 250 теңгеден, ірімшіктің бір келісі 1000 теңге. Майдың келісі 5000-нан сатылды, ал еттің орташа бағасы 2200 теңгені құрады.
көкөністер сатылды, жалпы 5 тонна көлемінде барлық өнім арзандатылған бағалармен сатылды. Мысалы, шөп бір рулоны 6000 теңгеден көп емес, қымбат емес. Сабан 2500-3000 бір рулоны. Орталық алаңға жиылған тұрғындарға көлік өстір дастархан жайылды. Мерекелік шараға аудан әкімі Мереке Мұхамедьяров та қатысты. Ол әр қосынға барып, мейраммен құттықтап, дәмнен ауыз тиді. Отдохните, сегодняшний день для вас. Аға буын өкілдеріне арнап аудандық мәдениет үйінің әртістері өнерлерін паш етті. Әуелеген әуезді ән де айтылды, би де биленді. Бағдарламада өзіміздің әртістерден басқа адам неке облыстық филармониядан келіп отырған әншілер бар. Көрші аудан Шалақымнан келген әншілеріміз бар. Осылай өнер саласында өнер азаматтар бір-бірін қолдап, әр ауданға барып, әр концертті қолдап шашбаулар көтеріп жүреді. Бұл концертке енді ол жылдық жоспар бар ғой бізде. Сол жоспарға қарап, 2 жұма, 3 жұма алдын ала дайындық өткізеді. Жаңағы сценарий жазылады. Соған келісті, әр мерекеге келісті концерттік музыкалық нөмірлер жаңағы жазады. Жиналғандар жерлестерінің өнерлерін жылы қабылдап, қошеметтерін аямады. Үйлерінен көп шыға бермейтін тақиялы аталарымыз бен ақ жаулықты әжелеріміз көңілдерінің бір марқайып қалғанын, концерттің көңілден шыққанын жеткізді. Ізгі тілектерін айтты. Біз кәрілерге, яғни жастарға дейін, бұрын жас болғанбыз, енді кәрі болып отырмыз. Сол құрметіне арнаған екен. Мереке құтты болсын, елімізге тыныштық берсін. Нравится очень. Молодцы. Маған концертте жәрмеңкеде ұнап жатырым. Орталық алаңға ерте келдім, себебі кеш келіп қалсам бәрін сатып алып кетеді. Арзан бағада өзіме керекті заттарды алдым. Біз сияқты кәрі кісілерге қалаға бару қиын ғой. Сондықтан осындай іс-шара ұйымдастырған аудан әкімдігіне алғысым шексіз. Қазақта қарты бар елдің қазынасы бар да бекер айтылмаған. Аға буын өкілдерінің істеген істері мен өткен өмірі өскелең ұрпаққа үлгі, өшпес өнеге. Мүбәрәк Құсайынов бірнеше жыл мектепте ұстаздық етіп, талай шәкірт тәрбиелеген азамат. 78 жастағы қариямыз қазіргі күні өзінің адал атқарған еңбегінің зейнетін көріп отыр. Ямскийдің орта мектебін бітірдім 66 жылы 11 класс. Содан бері осы аудандың мүшесі ретінде қызмет істеп жатырмын. Осы ауданның көркеюіне қосқан үлесім біраз бар енді. Мұғалім болып бастадым, сосын райкомда істедім 9 жылдай, профсоюзда істедім, тағы да басқа жерлерде істедім, мектепте істедім. Осы деген жұмысқа бұлдануға болмайды. Осы ауданымыз көркеюі үшін, ауданға бір пайда келтіру үшін істелген жұмыстар ғой енді. Ал қолынан бал тамған шеберлер болса, жасаған бұйымдарын ортаға қойды. Мұнда көздің жауын алатын дүниелер жетерлік. Әртүрлі үлгідегі бұйым жасауға тырысамын. Өзім бала күтіміне байланысты демалыстамын. Жай отыра бермей ақша тапқан дұрыс қой. Бүгін еңбегімді бағалап, жасаған заттарымды сатып алған тұрғындар көп болды. Айта кету керек, мерекелік шараға 200-ден астам адам қатысты. Абай атындағы мамандандырылған қазақ мектеп гимназиясында қасиетті домбыраның үні үзілген емес. Бүгін ұлттық аспабымыз кезекті мәрте шертілді. Қазыналы қарттар күніне арналған шарада білім ұясының талантты оқушылары аға буынның алдында өнер көрсетті. Бұл жерде негізі мүмкі біздің қарттарымыз, олар осы Абай мектебінде қызмет жасап кеткен ұстаздар, сонымен қатар жаңағы біздің техперсонал, еден жуушылар, жұмысшылар, мектеп қызметкерлері. Бұл енді бұндай шара бізде жылда кездесулер өткізіп тұрады. Жас ұрпақтармен осындай кездесулер өте тартымды өтеді. Балалар көзімен көрген нәрсесін ойымен тез елегінен өткізеді. Сондықтан осындай қарттарымыз аман болсын. Ал жалпы солтүстік өңірді, солтүстік өңірдегі ұстаздарды, қарт ұстаздарды, қарттарымызды осы мерекемен шын жүректен құттықтаймын.
Қара шаңырақ қабырғасында оқитын балалардың барлығы шеттерінен өнерлі. Оқу ұясында еңбек етіп зейнетке шыққан жерлестеріміз алдында үлкені де кішісі де өнерлерін паш етті. Киімдері де керемет. Балғындарды Бақыт Ақышева сүйсіне тамашалап отыр. Ол 45 жыл білім ұясында жұмыс істеді. Осы жерден құрметті еңбек демалысына шықса да, даналық мектебі клубында ол қыздарға тәлім беріп жүр. Мектепке ылғи іс-шаралар өтер, сайыстар, қойылымдар болады. Сол іс-шараларға тек қана ата-аналар емес, ата-аналармен бірге ардагер ұстаздар, бірге жүреміз, бірге қатынасамыз. Тәрбие жағында ұрпақ жалғастығы бар. Бүгінгі шара өте жақсы өтіп жатыр. Жақсы демалып отырмыз. Балалардың өнер бөлімінің концерт болып отыр. Мысалы, мен осыны ұйымдастырған осы қазақ мектеп гимназияның басшысына, ұжымына алғысымыз шексіз. Өнер бөліміне балалардың өнері өте тамаша. Айта кетейік, Абай атындағы мамандандырылған қазақ мектеп гимназиясына 40-тан астам зейнеткер бекітілген. Мерекелік шара соңында қонақтар дастарханнан дәм татты, ұйымдастырушыларға алғыстарын жаудырды. Қазандағы тағы бір мереке ұстаздар күні. Ал Талаштың баласы бас қосса, төрдегі орын мұғалімдікі деп Мағжан атамыз жай айтпаған. Атаулы дата қарсаңында Петропавлда салтанатты шара ұйымдастырылды. Онда жиналғандарды аймақ басшысы құттықтады. Бір қатар білім саласы өкіліне марапатты табыстады. Алталаштың баласы бас қосқанда төрдегі орын ұстаздыкі деген бар. Расымен де. Тәлім мен тәрбиені қатар берген мұғалімдер қашанда құрмет қошеметке лайықты. Бүгін олардың кәсіби мерекесі. Осы атаулы датада солтүстік қазақстандық мамандар сәні мен салтанаты жарасқан қазақ театрында аймақ басшысы Ғауез Нұрмұхамбетовтің құттықтауын қабыл алмақ. Бұл жандар кел балалар оқылық деп жырлаған кешегі Ыбырай Алтынсаринның «Мен жастарға сенемін» деп ұран қалдырған Мағжан Жұмабаевтың ізін жалғаушылар. Кең залдың іші ұлағатты ұстаздарға лық толды. Оқысаңыз балалар, шамнан шырақ жағылар. Тілегенің алдыңнан іздемей-ақ табылар. Әрі бүретіп қолға қалам ұстатқан, білім беріп керектіні жаттатқан. Ұстаздың бойында тау қопарарлықтай қажыр қайрат бар, мұғалімдік мамандықтың түп тамыры. Барлығы содан бастап бойын тіктейді, жапырақ жаяды. Салтанатты шара басында аймақ басшысы теріскелік педагогтарды мерекемен құттықтады, алғысын білдірді. Ұлттың ұлығаты мәдениетте, мәдениеттің ұлығаты оқу мен әдебиетте деген екен Ахмет Байтұрсынұлы. Сіздердің еңбектеріңіз қоғамда құрметке ие. Ол шеберлікті, даналық пен шыдамдылықты талап етеді. Ұрпақ тәрбиелеу жолындағы еңбектеріңізге алғыс айтып отырып, сіздерге зор денсаулық, қажымас қайрат, отбасыларыңызға амандық тілеймін. Шәкірттеріңіз қуанта берсін. Мұғалімдер күні құтты болсын. Мерекеде марапат жаңбырша жауда. Сахнаға алғаш болып Петропавл жоғары құрылыс экономикалық колледжінің директоры Ағыбай Көшімбаев шықты. Оған ерен еңбегі үшін медалі табысталды. Я более 30 лет работаю в сфере образования. Мен білім саласында 30 жылдан аса жұмыс істеп келем. Соның 20 жылын Қозыбаев университетіне арнасам, 10 жылға жуық Петропавл жоғары құрылыс экономикалық колледжінің директоры қызметін атқарам. Жұмысшы мамандарды даярлаймыз. Биылғы жолдауында президент біздің бағытқа тоқталды. Аянбай еңбек етіп, елді дамытатын жастарды шығаруға әзірміз. Мерекеде кеудеме тағылған бүгінгі марапат жетістіктердің бастамасы. Салтанатты шара барысында өзге де марапат өз иелерін тапты. Бүгін 10-нан аса солтүстік қазақстандық педагог шеберге Ыбырай Алтынсарин төс белгісі табысталды. Соның бірі Мағжан Жұмабаев атындағы IT мектеп лицейінің қазақ тілі мен әдебиеті пәнінің мұғалімі Бақыт Жүзенге бұйырды. Бұл мен үшін өте жоғары дәрежелі марапат. Сондықтан қуаныштымын, алғысымды білдіремін. Осындай еңбекті бағалап, осындай марапатқа ие деп танып жатқаныма. Бұған дейін білім министрлігінің құрмет грамотасы мен облыс әкімінің құрмет грамотасынан марапат алған болатынбыз. Сондықтан барлық марапаттарға ие болып жатқанымыз осы еңбектің арқасы деп ойлаймын.
сол еңбек бағаланғаным үшін алғыс айтамын. Ұстаздар өнерлі де жандар. Бүгінгі кездесуде марапат алған мамандар әнді шырқады. Ұстазым бар сенің қасиетің, білім берген, ой берген, ақыл берген, өз алдыңнан кетпейді асыл бие. Жалпы, ұстаздар күнінде 60-тан аса солтүстік қазақстандық маманның мерей үстен болды. Шара мерекелік концертпен жалғасын тапты. Мұғалімдерді құттықтаған жергілікті өнерпаздар кешке ерекше сән берді. Әр түрлі мұғалім бар. Ұстаздардың бірі мектеп табалдырған ендаттаған балапандарды оқытады, ал екіншісі жоғары сыныптағы ұл-қыздарға білім береді. Мереке қарсаңында ерекше оқушылармен жұмыс істейтін теріскейлікпен тілдестік. Сонымен қатар ол сурда футзал мен футболдан ұлттық құраманың жаттықтырушысы. Экраннан көз алмаңыздар. Қарапайым балаларды емес, ерекше балалар таңдаған ұстаз. Станислав Оленвидер құлағында мүкісі бар, әрі мылқау балаларға білім береді. Ұлағатты ұстаз жауапты салада 20 жылға жуық еңбек етуде. Облыстық арнайы түзету мектеп-интернатында дене шынықтыру пәнінен сабақ беретін маман ұл-қыздарды футбол мен футзалдан шынықтырады. Мне это нравится, и я не пожалел, что я пошел по этому пути. Маған мұндай ұл-қыздармен жұмыс істеу еш қиындық тудырмайды. Түсіністік таба білу қажет, сонда олардың ойынға деген ынтасы оянады. Бұған көзім жетті. Балалармен тілдесу жайына келсек, арнайы курстарға бармадым. Барлығын өмір үйреттім. Қазір шәкірттерімді толықтай білем және түсінем, араласу қиын емес. Бірақ арасында біліктілікті арттыратын курстарға барып тұрам. Біліктілікті артыру курстарының мұғалімге берері мол. Ерекше балаларды оқыту әрі жарыстарға дайындау күш-жігерді талап етеді. Сонда алған біліммен жинаған тәжірибе көмегін тигізеді екен. Ұяда не көрсең ұшқанда соны ілесің демекші Станислав Владимировичтің ата-анасы да ұстаздық жолда тер төгіп жүр. Ұстаз өзінің шәкірттерімен мақтан алады. Ол сурда футбол мен футзалдан Қазақстан ұлттық құрамасының бас бапкері екенде айта кетуіміз қажет. Ел командасы білікті маманның жетекшілігімен түрлі деңгейдегі жарыстарға қатысты түрлі санаттағы медаль мойынға тағылды. Два года назад на чемпионате мира. Мен оқытқан және әлі де оқытып жүрген балалардың жетістіктері жетерлік. Мысалы, үлкен топ осыдан 2 жыл бұрын Малайзия елінде өткен әлем чемпионатында 2-ші орынға ие болды. Бүгін Астанаға жолға шығамыз, онда республикалық турнир өтпек. Елордада өңір командасы бақ сынайды. Петропавлдық балалардың арасында ұлттық құрамада ойнайтын футболшылар, футзалшылар бар. Бұған бәріміз қуануымыз керек. Атты ұяғын тайбасар дегенде Станислав Фоленведер ұл тәрбиелеп отыр. Ол баласының футбол жұлдызы болғанын кейін жаттықтырушылық қызмет атқарғанын қалайды. Өзге жаңалықтарға ойысайық, қапта басында облыс әкімі Ғауез Нұрмұхамбетов қорғаныс министрлігіне қарасты мекемелерде болды. Өңір жетекшісі барған алғашқы нысан облыстық қорғаныс істері жөніндегі департамент. Мұнда күрделі жөндеу жұмысы жүріп жатыр. То подразделение или учреждение, которое будет обслуживать, чтобы вы качество смотрели. Технадзор, само собой. Авторский надзор, само собой. Эксплуатирующая организация. Качество смотрите. Хорошо. Керамогранит, плитку, уборный, состояние санфаянса. Все это смотрите. Бұдан кейін облыс әкімі қорғаныс министрлігіне қарасты 99-да 275 әскери бөліміне барды. Нысанның асханасы мен гараждарына күрделі жөндеу жүргізіліп жатыр. Өңір жетекшісі атқарылған жұмысқа 10 бағасын берді. Маңызды іс бірер күнде аяқталады. Лай сапасы дұрыс сияқты. Қалай дейсіңдер? Қараңдар енді. Қарап отырыңыздар, дұрыстап сеніңіздер. Полный крышаны ауыстырдық. Ага. Полный ремонт жүргіздік. Дұрыс. Қараңыздар. Дұрыстап сеніңіздер, никаких вопросов нет, на новые объекты заходите. Дұрыс сеніңіздер, сразу отправляйте на недобросовестное. Ни с кем не миритесь. Я всем акимам всем говорю. Если только некачественно делают, приезжают Чимкента, Қызыларды, біздің разницы нету. Келсеңіздер, бір ел ғой енді, бір ел. Бірақ дұрыстап сеу керек, сапасы жақсы болу керек. Содан соң Ғауез Нұрмұхамбетов мекеме ауласын аралады. Қызметкерлерге қандай жағдай жасалғанын көрді. Айта кету керек, әскери бөлімде 106 білікті маман қызмет етеді. Бөлім командирінің міндетін атқарушы Қайрат Жәнібеков облыс әкімдігі тарапынан ұдайы көмек көрсетілетінін айтып, алғысын жеткізді. К ремонту приступили в начале апреля месяца.
Жауапты іске сәуір айының басында кірістік. Құрылыс барысын жіті қадағалап отырдық. Бәрі сапалы жасалды. Тиісті қаражат бөлінді. Ғауез Дұрмұхамбетовке алғысым шексіз. Үнемі қолдау көрсетеді. Бізде өз тарапымыздан сенімдеріңізді ақтауға тырысамыз. Облыс әкімі Ғауез Дұрмұхамбетов кездесу барысында сала қолдаусыз қалмайтынын жеткізді. Дүбірлі додаларда атой салған терескелік спортшылардың мерейі үстем болды. Өңір жетекшісі Ғауез Нұрмұхамбетов ағымдағы аптада жаһандық жарыстарда жүлде еншілеген жерлестерімізді марапаттады. Ел мерейін асырған қыз жігіттерге ақшалай жүлдемен қатар пәтер кілттері де табысталды. Сонымен қатар олардың бапкерлері назарсыз қалмады. Тілші жалғастырады. Спортшыларымыздың мұндай жоғары нәтижеге қол жеткізуі ел мерейін өсірді. Жыл сайын солтүстік қазақстандықтар жаттықтырушыларының ғана емес, жерлестерінің артқан үмітін нақтап келеді. Облыстың спорт тарихында алғаш рет біздің спортшылар осындай жоғары нәтижеге қол жеткізіп отыр. Олар өскелең ұрпаққа үлгі. Бапкерлерге де алғысым шексіз. Нағыз спортшыларды дайындап шығару жоғары шеберлікті талап етеді. Қазақ күресінен әлем чемпионы Алтынбек Аусағитовке, грек-рим күресінен әлем чемпионы Ислам Евлоевқа және Қытайдағы Азия ойындарының жеңімпазы боксшы Наталья Богдановаға пәтер сыйға берілді. Астана қаласында өткен 5-ші дүниежүзілік көшпенділер ойындарында қазақ күресі бойынша ел намысын сәтті қорғаған Мейіржан Берекетов облыс әкімінің алғыс хаты мен ақшалай сертификатына ие болды. Ұлттық құрама толығымен өздерінің берілген тапсырмасын орындап шықты. Мен өзім 60 килограмм дәрежесінде жеңімпаз атандым. Және де бірнеше дайындықтардың арқасында осындай жетістікке жеттік. Жоғары нәтиже көрсеткен спортшылар ғана емес, жаттықтырушыларда құрмет грамоталарымен, алғыс хаттарымен және ақшалай сертификаттарымен марапатталды. Облыста жазғы және қысқы спорт түрлерінен де жетістіктер аз емес. Бүгін бір олбасыдай болып кеткен спортшыларымызды құттықтауды, марапаттауды жөн көріп отырмыз. Ел даңқын төрткіл дүниеге таңдып жүрген жерлестеріміз алдағы уақытта да әлемдік ареналарда көк туды көкке желбірететіндеріне сенім мол. Кәсіпкерлерді қолдау. Солтүстік Қазақстан облысының бизнес саласын қадағалаушы және бақылаушы органдар өкілдері облыстық әкімдік қабырғасында бас қосты. Олар бірыңғай есеп беру күні аясында баяндама оқып, атқарған жұмысқа және кем-кетікке тоқталды. Жиын шымылдығын аймақ басшысының орынбасары Рүстем Құрманов ашты. Оның сөзінше өңірде кәсіпкерлердің саны жыл өткен сайын артып келеді. Ағымдағы жылдың басынан бері облыста 1908 шағын және орта кәсіпкерлік иесі тіркелді. Бұл тұрғыда өсім байқалады. Бизнесмендердің құқығын қорғау және олардың тарапынан жасалатын бұзушылықтардың алдын алу біздің басты міндетіміздің бірі. Жоспарға сай және жоспардан тыс тексерулер жүргізіледі. Осы орайда біз тараптардың пікірін тыңдауымыз керек. Сонда кем-кетік жойылады. Қазіргі таңда прокуратура бизнесмендердің құқығын қорғау бойынша ауқымды жұмыс жүргізіп жатыр. Мінберге шыққан облыс прокурорының аға көмекшісі Қазыбек Ғалымжан сандарды сөйлетті. Қанша айтылғанмен кәсіпкерлер әлі де қиындықтарға тап болады. Биыл өңірде ондаған мәселе қаралыпты. Облыс прокуратурасымен ай сайын өңірлік палата кәсіпкерлерінің алаңында кездесулер өткізіледі. Онда жылдың басынан бері 50 шақты сұрақтар қаралды, көп сұрақтар шешімін тауып, қалғандары бақылауға алынып, ол бойынша жауапты мемлекеттік органдар бекітілді. Және облыс прокуратурасында бизнес субъектілерінің құқықтарын қорғау бойынша мобильдік топ жұмыс істейді. Оған жылдың басынан бері 85 хабарлама түсті, ол бойынша 35-і дәлелденіп, шаралар қабылданды. Биыл елімізде шағын кәсіпкерлік субъектілеріне тексерулер мен профилактикалық бақылау жүргізуге мораторий мерзімі аяқталды. Яғни шенді мен шекпенділер қайтадан іске кірісті. Бұл ретте кәсіпкерлердің құлағына алтын сырға. Егер тұлға қандайда бір заңға қайшы әрекетті байқаса, қадағалаушы органға жүгіне алады. Осы жылдың қыркүйек айында
кәсіпкер сол мобильдік топ нөмірін хабарласты. Ол бойынша облыс прокуратурасының қызметкерлері тез арада шығып, заңсыз тексеру өткізіп атқан қызметкер анықталды. Ол негізсіз тексеріске шыққан құжаттар болмаған, ол бойынша шара қолданып, жауапты тұлға әкімшілік жауапқа тартылды. Сұхбат барысында облыс прокурорының аға көмекшісі заңға қайшы бұл әрекетке еңбек инспекциясының маманы барғанын айтты. Алқалы басқосуда бизнес саласына қатысты өзге де органдардың өкілдері сөз алды. Олар өз бағыттарына сәйкес баяндама оқыды, тараптарда адал, ашық жұмыс істеуге шақырды. Пышақпен қорқытқан, боп салаған, несие алдыртқан. Петропавл қаласында тұратын үш жігіт осы әрекеті үшін жазаға тартылды. Екеуі 20 жасқа да толмаған. Үшеуі қосылып көктемде қала тұрғынын пышақпен қорқытып, қашықтан 120 мың теңгеден астам сомаға бірнеше шағын несие рәсімдеткен. Онымен қоймай 140 мың теңге тұратын телефонын тартып алған. Бұл қылмыстарды ұйымдасқан қылмысқа қарсы күрес басқармасының қызметкерлері жедел түрде анықтады. Көктемде қызметкерлер жастардың қылмыстық әрекеттерін тоқтатты. Мұқият тергеуден кейін материалдар сотқа жіберілді. Қазіргі уақытта қылмыскерлердің екеуі 3 және 4 жыл көлемінде бас бостандықтарынан айырылды. Екеуі де бұрын қылмыстық жауапкершілікке тартылған. Оларды көлікпен тасымалдап жүрген серіктестерінің 3 жыл 6 айға бас бостандығы шектеліп, 100 сағаттық мәжбүрлі жұмыс түрінде жаза тағайындалды. Хабарымызды әрмен қарай жалғастырамыз. Жақында арнамыздың түсірілім тобы Ғабит Мүсіреп ауданында болды. Даласында астық жайқалған ауданда мал шаруашылығы дамып келеді. Қазір мұндағы ауылдардың бірінде тауарлы сүт фермасы салынып жатыр. Оның құрылысымен кәсіпкердің жоспарымен әріптестерім танысып қайтты. Ғабит Мүсірепов ауданындағы Будённый ауылында тауарлы сүт фермасының құрылысы жүріп жатыр. Нысан ауыл Аттас агроқұрылымға тиесілі. Жоба құны 2 миллиард теңге. Көктемнің соңында қолға алынған іске 3 құрылыс кәсіпорны жұмылдырылған. Бұл жерде 2 сиыр қорасы, 2 бұзау қорасы, және туу бөлмесі мен жаңағы сауын бөлмесі 5 блок салынып жатыр. Адам саны бойынша бізде 120 адам жұмыс істейді бұл жерде. Техникадан 50 шақты техника, 5 кран, самосвалдар, автогрейдерлер, бульдозерлеріміз бар. Бүкіл техникамен қамтамасыз етілген. Бұл жерде жұмысты жүргізу үшін арнайы бетон заводы салынған. Мына жерге ол бетон заводына күнделікті бетон, мынау құрылыс материалдары осы жерге жеткізілуде. Жұмыстар жасалынды. Іргетас жұмыстарының бәрі біткен. Енді мынау орысша айтқанда полид, қазақша еден жұмыстары қазір жүріп жатыр бетондау. Одан мынау көп тұрғызды темір каркастары уже құрылды бәрі. Енді сыртқы қаптау жұмыстары жүріп жатыр, мына сендвич панельдерменен. Енді жұмыстың бір 70% жасалынып қалды мына жерде. Тауарлы сүт фермасына таяу арада Галштина фриз тұқымды 1200-ден астам құнашын жеткізіледі. На скот это будет уже отдельно браться. Ферма құрылысы қазан айының соңында аяқталады. Сиырларды Даниядан әкелеміз. Әзірге сүт қана шығарамыз. Өзгесін кейін қарастыра жатармыз. Сауылған сүтті қаладағы сүт зауыттарына жеткізуді жоспарлап отырмыз. Жалпы серіктестік егіншілікпен де айналысады. 30 мың гектар жердің 23 мыңына дәнді дақыл еккен, қалғанын парға қалдырған. В этом году урожай хороший. Биылғы өнім мол. Гектарына 20-22 центнерден алып жатырмыз. Жұмысшы саны жеткілікті. Қазір 150 адам бар. Осы науқанды әр қайсысы 1 миллион теңгеге дейін пайда табады. Будённый СК өз жұмысшыларына тиісті жағдай жасайтын серіктестіктердің бірі. Кадр тұрақтылығына ықпал ететін факторлардың бірі баспана, дейді кәсіпкер. Осы орайда көрші ауылдан отбасымен бірге көшіп келген қызметкерлерге арнап үй салады. Бесеуінің кілті биыл табысталады. Біреуі келесі жылы беріледі. В том году начали строительство. Алтыншы үйдің іргетасы енді құйылып жатыр. Әзірге қай маманға сыйлайтынымызды нақтылаған жоқпыз. Бір үйдің өзіне 40 миллион теңге кетеді. Бізде жұмыс істейтін жан мұнда тегін тұрады. Коммуналдық қызмет ақысын ғана төлейді. Баспаналар типтік, 4 бөлмеден тұрады. Агроқұрылымда жұмыс істейтін 150 адамның жартысы жыл 12 ай жұмыспен қамтылған. Қалғаны белгілі бір маусымда ғана жұмылдырылады.
Қазан айының соңында елімізде медицина қызметкерлерінің кәсіптік жауапкершілігін сақтандыру бойынша заңнама қабылданады. Дәрігерлерді құқықтық және қаржылай қолдауға бағытталған жаңашылдықты көпшілік күтті. Оның оң тұстары жетерлік. Мысалы, науқас тарапынан маман атына негізсіз шағым түсті делік. Мұндай жағдайда тәуелсіз сараптамалық комиссия өзара ақылдасып шара қабылдамайды. Ал егер емделушіге сапасыз көмек көрсетілсе, тұлға шотына ақша аударылады. Зиян келді деген дәлелденсем, жаңағы айқындалса, онда тиісті сақтандыру жаңағы төлемдер төленетін болады. Зиян келген тұлғаға, пациенттерге. Бұл пациент не үшін дейсіздер? Бұл біріншіден қазір таңда көптеген арыз шағымдар сотқа дейін кетеді. Жаңағы мысалы медициналық қызметкерлер өздерін жаңағы қорғаусыз қалатыны жаңағы белгілі болды сол заң әзірлеу барысында. Сол себептен барлығын сол медициналық ұйым өзі шешу керек деп есептейміз. Өгіз өлмеуі ал арба сынбауы қажет. Жаңа заң осыны көздейді. Бұл ретте тәуелсіз сараптамалық комиссия қартылған жүгауыр арнайы топ әрбір тұсқа майшаммен қарау керек. Бұл комиссияның құрамында дәрігерлер кіреді, сақтандыру компаниясының мүшелері кіреді, жаңағы сонымен қатар кәсіби ассоциациялардың өкілдері қатысатын болады. Солар жаңа талқылап тиісті шешімге келетін болады. Біз бұл институт енгізудің аясында біріншіден шағымдар азайды деп есептейміз, екіншіден сапа жақсарады медициналық, үшіншіден дәрігерлеріміздің біліктілігі артып тұрады. Төлем жайлы айтайық, оның көлемі әртүрлі. Осы орайда денсаулыққа келтірілген зиянға байланысты ақша аударылатынын білген жөн. Бұл мемлекеттен төленеді қаражат, бұның тиісті мөлшерлемелері кодексте айқындалған. Яғни 500 айлық есептік көрсеткіш, 600, 300, сонымен қатар 3000 айлық есептік көрсеткіштер мөлшерінде тиісті жаңа төлемдер көзделген. Заң күшіне 23 қазанда енгізіледі, міне осы оған енгізілуге дейін осындай жұмыстарды жүргізіп жатырмыз. Қазір министрлік өкілдері жер-жерде түсіндіру жұмыстарын жүргізіп жатыр. Теріскейге табан тіреген ведомство мамандары біздің өңірге дейін Көкшетау қаласында болыпты. Шығарылымның соңына да жақындадық. Теріскейлік таланттар шетел асып дүйім жұртты тәнті етуде. Сәбит Мұқанов атындағы облыстық қазақ сазы драма театры Түркия елінде өнер көрсетті. Жерлестеріміз әлемнің 20 елінен келген әріптестерімен сахна бөлісті. Сюжетке назар салыңыздар. Осы күндері Сәбит Мұқанов атындағы облыстық қазақ сазы драма театры Түркия тұрғындарын таң қалдыруда. Солтүстік қазақстандық өнер ұжымы жақында Қара теңіз жағасына жетті. Онда қос бірдей фестивальде бақ пен бап сынайды, еліміздің намысын қорғайды. Жерлестерімізбен байланысқа шықтық. Олар арнамызға сонау Стамбулдан арнайы видео сәлемдеме жолдады. Таланты теріскеліктер Түркияда француз драматургы Жан-Батист Мольердің Саран комедиясын сахналауда. Ұжым Анадолы жерінде қазақ өнерін паш етті. Ана тілімізді көпшілікке естіртті. Бұл екі күннің бірінде болатын жайт емес. Сондай сұлу қызға үйлену үшін оның тұрмыстық жағдайы кедергі болмауы тиіс. Сабыр сақтаңдар, менің сөзімді соңына дейін тыңдаңдар. Қос фестивальдің бірі Стамбулда өтеді. Еуразия театрлар ассоциациясы ұйымдастырған шараның бәсі биік. Мұнда Италия, Украина, Кипр, Румыния сынды әлемнің 20 елінен театр тарландары келді. Осы қалада бүкіл полиция, прокурор, азаптаушылар барлығын іске қосырам. Әрқайсына жеке-жеке сұрақ жауап алдырам. 29-шы қыркүйек күні біз Денизли қаласында спектаклімізді көрсеттік, қазақша ойнадық. Өте жақсы қабылдады, бауырларымыз керемет қабылдады, риза болып, тағы да шақырту алып жатырмыз. Енді бірекей бүгін Стамбул қаласына келіп, Малтепе фестиваліне қатысып жатырмыз. Жерлестеріміз Түркияда жоғары бағалса Европаға жол ашылады. Яғни Сәбен театры келешекте кәрі құрлықта көк туды желбіретеді. Өзіміздің өнерімізді паш ету, өнер алмасу, тәжірибе алмасу, және достық
Еліміздің намысын қорғап, абыройын арттырған Сәбит Мұқанов атындағы Қазақ сазы драма театрына сәттілік тілейміз. Стамбулдан сүйінші хабар күтеміз. 42-тің 8-мен 16 аралығында Францияның Лион қаласында World Skills халықаралық чемпионаты өтті. Байқауда ел намысын 32 студент қорғаған болатын. Оның ішінде теріскелік бұрымды Виктория Шабалдасова да бар. Нәзік жанды Мағжан Жұмабаев атындағы жоғары колледжінің студенті. Ол сайыста графикалық дизайн құзыреттілігі бойынша сынға түскен. Викторияның сөзінше, берілген тапсырмаларды орында оңай болмаған. Готовились к самому именно международному конкурсу. Чемпионатқа ақпан айынан бастап дайындалдым. Үш ай бойы Астанада оқу-жаттығу жиын өтті. Негізі графикалық дизайнды көбі түсіне бермейді. Бұл белгілі бір компьютерлік кескінге визуалды мазмұн беретін қолөнер. Жарыста мен 23-ші орын алдым. Жоғары нәтиже көрсетпесем де халықаралық сайысқа қатысудың нәтижесінде зор тәжірибе алдым. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев 2025 жылды жұмысшы мамандықтары жылы деп жариялады. Ал World Skills International сол мамандардың кәсіби дағдылары мен заманауи техникалық білім беру сапасын арттыруға арналған ең ірі халықаралық байқау. Әр күні әр түрлі тақырыпта фирмалық стиль, яғни дизайн, белгілікті бір тақырып беріледі. Тақырыпты олар сол кезде ғана біледі. Жұмысты жасардың алдында белгілікті бір тақырыпта ол белгілі бір компанияның дизайнын салу керек, логотипін, брендбук жасау керек, және де журнал, сосын моушен графика, пост дайындайды. Айта кету керек, World Skills халықаралық чемпионатына 69 елден 1500-ге жуық студент қатысты. Қазақстан құрамасы тарихта тұңғыш рет 7 медальон жеңіп алып, жалпы есепте 29-шы орынға тұрақтады. Шапшаңдықпен дәлдік сыналатын сайыс. Петропавлда бокстан Боранбай Балсейітовті еске алуға арналған облыс чемпионаты өтті. Онда олимп шығын бағындыруды мақсат тұтқан 100-ге жуық спортшы бақ сынады. Әріптесім Мадина Қаби толығырақ баяндасын. Рингте Мүсіреповтық және Петропавлдық боксшы соқыласуда. Қызыл бұрыштағы жасөспірімнің күші қарсыласынан 2 есе артықтау көрінеді. Аудандық бала аямай жұдырық жұмсады. Шапшаңдық пен мықтылықтың арқасында Максим Бутенков жеңіске жетті. Жеңіске жеткен ауыл баласы бокспен 3 жылға жуық айналысады. Ал қарсыласы бұл спортқа енді ғана бет бұрған екен. Соперник, новичок. Қарсыласының енді ғана бокс салына барып жүргені көрініп тұр. Бірақ бастамасы жаман емес. Осал деп айта алмаймын. Біз 48 келі салмақта жұдырықтастық. Келесі кездесу ертең өтеді. Қарсыластарымның барлығын жеңіп, ел чемпионатына барғым келеді. Жеңілгенді ұнатпаймын. Боранбай Балсейітовті еске алуға арнаған бокстан жасөспірімдер арасындағы облыс чемпионаты Петропавлда бүгін басталды. Әлі 3 күнге жалғасады. Дүбірлі додада бақ сынауға облыстың түкпір-түкпірінен 100 шақты спортшы келген. Барлығының мақсаты жеңіске жету. Әріктеу өткен бірінші екінші орын алған балалар аймақтық чемпионатқа Екібастұз қаласында өтетін аймақ чемпионатқа қатысады. Аймақтық чемпионаттан кейін тағы бір сайыс бар. Сол жерде атой салғандар Атырау қаласында өтетін ел чемпионатында облыс намысын қорғайды. Құрметті көрермен, көз ашып жұмғанша кезекті шығарылымда аяқталып қалды. Келесі жексенбіде дәл осы уақытта сіздермен жүздесеміз. Сөз соңында айтарымыз бар. Бүгін елімізде атом электр станциясын салу бойынша референдум өтті. Ала таңнан қас қарайғанша дейін жұмыс істедік, арнайы шығарылым әзірленді. Оны жаңа назарларыңызға ұсынған болатынбыз. Ертең өзге де жаңалықтармен бөлісеміз.